Биыл Махамбет ауданының орталығында 19,4 шақырым жол құрылысын салуға жоба жасақталған. Бүгінде 11,2 шақырымды құрайтын екінші кезеңдегі жол құрылысы басталды. Жалпы құны 2 миллиард 400 мың теңгені құрайды. Қазіргі уақытта облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлініп, аудан орталығында қызу жұмыс жүруде. Бөлінген қаржы толық игеріліп, 3 километр автомобиль жолының құрылысы іске асырылуда. Аталған жоба бойынша қосымша 500 миллион бөлініп, Махамбет ауылындағы Айдын Оңайбаев және Абылайхан көшелерін асфальттау жоспарда бар, дейді жауаптылар. Бұған қоса Махамбет ауылы бойынша жалпы ұзындығы 8,2 шақырымды құрайтын бірінші этап автомобиль жолдарының құрылысы жоспарланған болатын. Қазіргі уақытта облыстық бюджеттен қосымша 300 миллион теңге бөлініп, аталған жоба бойынша мердігер анықталды. Мердігер Атырау Инжстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жоба бойынша жұмыстар 15 тамыздан 20 тамыздың аралығында басталатын болады. Жол азабын жүрген білер, біраз жылдан бері жаңбыр жауса саз кешіп, балшыққа батып келген Шаттық мөлтек ауданындағы екі көшеге тақтайдай тегіс жол түсті. Шаттықтықтар шаттанған күн болды. Біздер енді осы Махамбет селосының тұрғынымыз, мына Шаттық мөлтек ауданының енді осы жерде тұрып жатқан үй салып алдық. 5-6 жылдай болып қалды, енді кішкене жол мәселесі кішкене қиындап тұрады. Жаңбыр жауса кішкене қиыншылық көреміз, жаңағы машинаны жолға қоямыз. Биыл енді осы көшемізге жол түсіп қуаныштымыз. Осы енді жалғасын тауып берсін деп тілейміз енді. Айта кетейік, қазіргі уақытта Махамбет ауданы бойынша Жалғансай ауылында 9,6 шақырым автомобиль жолының құрылысы жүруде. Бұған қоса Талдыкөл ауылының 6,2 шақырымы кірме жолын жөндеуге 300 миллион теңге бөлініп, аталған объектіде мобилизация жұмыстары жүріп жатыр. Бұған қоса Ақтоғай ауылының 2,1 километр кірме жолын жөндеу жұмыстары басталады. Нұржол Жақсылық, Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.